Талдыорғандағы Қызылтас саяжайының тұрғындары құдықтың тұзды суын тұтынуға мәжбүр. Себебі 2 жыл бұрын басталған ауыз су тарту жұмысы толық аяқталмаған. Құны 724 миллион теңге болатын құрылыс жұмыстарының созылып кетуіне не себеп? Мән-жайды Шыңғыс Қалиден айтып береді. Қызылтас саяжайында тұратын Райымбек Садырбаев тұрмысқа қажет тіршілік нәрін құдықтан алады. Ал ауыз суды 60-тың асқарына шыққан ақсақал Талдыорғаннан тасиды. Қалаға барып біз суды сатып аламыз. Ол қиын. Барғанда кейде автобус болады. Автобус болса такси, 200 теңге, автобус 120 теңге, әйтер солай мінекей. Басқа амал жоқ, бұнда суды біз ішемейміз. Су өте тұзды. Тіршілік нәрінен тарығып отырған саяжайшылардың қалаға қатынауы да қиын. Себебі елді мекендегі 2-3 көшеге қиыршық тас төселген, қалғандарының топырағы шығып, балшығы езіліп жатыр. Қазір міне қар жауады, жаңбыр жауады. Бізге скорыйды шақырасын. Сіздің көшеңіз кішкене дұрыс емес, Нұрсұлтан жаққа жаяу келіңіз деп. Ауырып тұрсаң жаяу келуің керек мына жаққа. Ал өйткені скорыйлар тұрып қалады. Ал енді өрт болса пожар жырамай қалады. Жаңбыр қазір ластанады, мына жер парковка болып кетеді. Машина жете алмайды. 25 жылдың алғашқы жарты жылында Қызылтас саяжайында 4 көшенің орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі. 2.6 шақырымды құрайды. 25 жылдың екінші жарты жылында одан бөлек 3 көшені дәл сондай орташа жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Жұртшылықпен жүздескен жауаптылар ауыз су тарту жұмыстарының мерзімінен кешігу себебін түсіндіріп, жақын күндері іске қосылатынын айтты. Бөлім тарапынан бізден мердігер мекемені сотқа беріп, сотпен яғни осы мекемені жұмыстарын толығымен аяқтап, халыққа беруді міндеттелді. Қазіргі күні бұл жұмыстар атқарылуда. Жоспарымызбен осы қараша айының соңына дейін құбырларды жуып, шайып, тазалап, яғни дезинфекция жұмыстарын жүргізіп, халыққа су береміз деп отырмыз. Жиналғандар көше шамдарын орнатып беруді де сұраған. Сала жетекшісі алдағы 2 жылда жарық шамдарды орнату жоспарланғанын айтты. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, 24 KZ, Талдыорғаннан.